Оқимын деп опық жедім. Түркияға білім алуға барған 18 жастағы алматылық шет мемлекетте баспанасыз, қалтада көк тиынсыз дала кезуге мәжбүр болған. Дипломмен елге ораламын деген арманым күл талқан болды деген ол себепсіз оқудан шыққанын да айтады. Одан қалды ұстаздарым келемеждеп жәбір көрсетті дейді. Сан соғып қалған білімгерді анасы елге әрең қайтарыпты. Өрімдей жігіттің тағдыры жайлы әріптесім аяулым көл жігіт тарқатады. Шетелде оқып, білім алып, сәулетші болу арманым ет дейді 18 жастағы кейіпкеріміз. Елдегі білім мекемелерінде ақылы оқу қалтаны қағатындықтан халықаралық агенттік арқылы Түркияның медресесіне барып оқыған. Алайда шеттегі өмірі мен ойлағаннан өзгеше болды дейді. Сөзінше ұстаздары жылы қабақпен қарсы алмаған. Құрмет көрсетпеген. Оятқан кезде мысалы мені жасықпен ұратын, давай тезірек тұр. Тұрсайшы бол деп қуып, бір балаға қолын көтерген бірінші рет. Өзі бала бізге айтып берген, біздің ұстазымыз мені мұрнымды қанатты деп. Екінші ретте бүкіл сыныптың алдында сол ұстаз үш рет шапалақ берген сол балаға. Тіпті медреседе ұялы телефондарды тартып алып, анасымен байланыссыз қалдырған және түсініксіз жағдайлардың болғанын да жасырмады. Бүкіл о медреселерге қарайтын өз ұстазы бар, өз адамы бар. Сол келген кезде бәрі аяғына жағылып, ішкен суынан бәрі төбелесіп, сол суды ішіп, сол кетіп атқан кезде машинасының артына жүгіріп, маған түсініксіз ситуациялар болған. Осылай Стамбул медресесіндегі бір жылым қорлықпен өтті деген отандасымыз маусым айында себепсіз оқудан шығып қалғанын айтады. Ал ұлын елге әрең қайтарған анасы баласының қатты өзгергенін алға тартты. Баяғы батылдықпен қайсар мінез жоқ, керісінше қорқынышпен өкініш байқалады дейді. Когда он вернулся, я его встретила. Ұлымды қарсы алғанымда өзге адамды көргендей болдым. Көзі мұңға толы, әбден басылып қалған, сөйлеспейді, өмірге құлшынысы жоқ, әбден күйзеліске түсіп кеткен, қазір де сондай. Ал қалалық дін істері жөніндегі басқарма өкілдері өзге мемлекеттердің теологиялық білім беру мекемелерінде оқып жүрген жастар деструктивті ұйымдардың ықпалына түсуі мүмкін екенін жоққа шығармайды. Қазір отандасымыз психолог мамандардың бақылауында. Сомнительные учебные заведения за рубежом. Күмән келтіретін шетелдің білім мекемелерін таңдамаған жөн. Өйткені опық жеп жатқан азаматтарымыз аз емес. Өзге елдің теологиялық білім беру мекемесіне оқуға түскен кезде түрлі сипаттағы жалған діни ағымдарға еріксіз кіру немесе деструктивті ұйымдарға тартылу жағдайы кездеседі. Жалған діни ағымға түскен адам өзінің қай деструктивті ұйымға тартылғанын түсінбей қалады. Оны біз сол адаммен сөйлескен кезде ғана білеміз. Өйткені ол қоғамнан алыстай бастайды. Өзін қоршаған жандармен өмір сүру салтын лайықты деңгейде емес деп санайды. Бұл оқиға баламның өміріне балта шаппасы екен деп алаңдайды анасы. Қаржы қолбайлау болса да 1500 ақш долларын төлеп ұлын оқытқысы келген әйел ақшаны кері қайтаруын талап етіп отыр. Тіпті шағымын айтып қалалық полицияға да арыз жазған. Болған істің мән-жайын анықтап жатқан тәртіп сақшылары тиісті шаралар қабылданатынын алға тартты. Аяулым Көлжігіт, Медет Саматұлы, Дидар Исаев, Алматы телеарнасы.